चाल वे नाई पिछे पिछे आंदा मेरी चाल वे नाई चीरे वाले वेखदाई वे मेरा लौंगा वाचा पिछे पिछे आंदा मेरी चाल वे नाई पिछे पिछे आंदा मेरी चाल वे नाई चीरे वाले वेखदाई वे मेरा लौंगा वाचा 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 Барлығыңызға сәлем, есімім Темірлан Мукашев және мен Пәкістандамын. Бұл менің 10-шы мемлекетім, осыған дейін 9 мемлекетке саяхаттадым. Бұның барлығы YouTube арнамда бар. Қазір мен Пәкістанның оңтүстігінде орналасқан Карачи деген қаласындамын. Және қазір сіздерге осы жерге қалай жеткенім туралы айтып берейін. 15 наурыз күні Оралда -15 градус аяз тұр. Ал Пәкістандағы Карачи қаласында +30. 45 градус аязды бір тәулікте ауыстырдым. Біріншіден Оралдан Алматыға ұштым, билет бағасы 34 мың. Кейін Алматыда 6 сағат ауысу рейсін күтем деп Алматыға шығып келдім. Бұл жерде +8 градус және шөптері жап-жасыл екен. Жүрек жалғап, уақыт өткізіп, қысқы ескі киімдер бұдан әрі маған керек емес, оларды тастап әуежайға аттандым. Қаңтар оқиғасы кезі осы жердің сұмдық кадрларын теледидардан көргенмін. Қазір ештеңе болмағандай жағдайда Алматы Абу Даби деген рейске отырып, әрі қарай ұшып кеттім. Билет бағасы 50 мың. Осы жерде табиғаттың қызық құбылысын байқауға болады. Алматыда жаңбыр жауып тұр, аспан бұлтты, айнала сұр, бірақ ұшақ аспанды тесіп өткен соң, күн шуағы қайда қалған байқауға болады. Мына жақ жап-жарық екен. Ал бұл шамасы Иранның даласы. Абу Дабиге ұшып келген соң тағы 6 сағат ауысу рейсін күту керек. Мына артта тұрған әуежайдан сыртқа шығып қалсам, ыстық жел бетіме кәдімгі соғып жіберді ғой. Және мені байлар аржақта күн батып отыр. Кеше ғана мен қыс жерде жүрдім. Абу Даби Карачи рейсі. Бізге футбол арқылы белгілі Этихад компаниясымен ұштым. Билет бағасы 50 мың. Жақсы жағдай жасалған екен, жеке қорғаныс құралдарын, көпшікпен жамылғыш береді және ең бастысы тамақ. Құймаққа оралған тауық еті, тәтті төрт бұрышты бір нәрселер, сэндвич және сусындар. У нас девочка из Казахстана работает с нами сегодня. Ама? Ранее Советского Союза собрались. Спасибо. Стюардессалардың екеуі орыс, біреуі қазақ екен. Қазақ қызы менен алыс арт жақта қызмет еткен. Мінекей, мен Пәкістандамын. Карачи қаласына қош келдік. Таможнялық рәсімдердің барлығы өтіп болғанша таңда атып қалды. Автобуспен қонақ үйге жетіп қалдым, бірақ видеоға түсіре алмадым. Алда автобуспен жүргенімді әлі көрсете жатармын. Бұл енді нағыз аттракцион. What's your name? Bacha. Bacha? Yes. Okay. Temirlan. Oh, Assalamu alaikum. good morning. How are you? Good. And you? It's Chinese. Huh? Chinese, Korea. Chinese? What is the country? Kazakhstan. Kazakhstan. Yes. English speaking? Yes, little bit. Toronto. Full English. Taxi also? Yes, full English. Okay. English speaking. What? Urdu, no. No Urdu. Kashmiri. Kashmir. Kashmir. Yeah, Kashmir. Kashmir, no. Malaysia, you are Chinese? Kazakhstan. Tajikistan? No. Kazakhstan. Kazakhstan. Ruth. Yes. What is your name? Temirlan. Temirlan. Muslim, yes. Yes. You are eating the tea? Tea? Tea, you eating? No. You saw what Taliban. Brother. Taliban. Brother, Muslim. Taliban. Taliban? Taliban. He's Taliban? Really? Wow.
Бұл қазір мен тұрып жатқан қонақ үйдің көшелерінің бірі, осындай аудан. Ау дейтін қарапайым жергілікті аудан. Мына жақта дүкендер бар, шаштараз, фото жасайтын түрлі дәмханалар. Осы ер адамдар отырады. Мына жерде жұмыс жүріп жатыр. Мінекей осындай қарапайым орталықта бір көшелерінің бірі. Міне мен мына жерде байқап келе жатқандай, әрбір бұрышта, әрбір жерде ер адамдар отырады. Міне менің ар жағымда ер адамдар отырады. Әңгіме соғып, шай ішіп, темекі тартып, өздерімен өздері маған тиісіліп қарап. Мен қазір Пакистан мемлекетіндегі Карачи қаласының орталықтарында жүрмін. Осындай орталықты алаң, орталықты машиналар жан-жаққа өтетін жолдар. Және жалпы Пакистанда байқағаным, бұл Үндістанда да бар, Мысыр мемлекетінде де бар. Бұндай жайт мені жолда, жерде, әрбір жерде осылай қызыл сұйық түкіріп тастаған. Мені әрбір бұрышта бар, әрбір жерде, тротуардың бойында. Бұл не деп сұрайсыз ба? Бұл дейтін осы жақтағы өзінше бір насыбай. Осы иіс жан-жақтан шығып тұр, сол шөптің. Ал енді сіздерге қысқада нұсқа Пәкістан туралы айтып берейін. Жалпы Үндістан және Пәкістан тарихын білетіндер қатты сынамаңыз, өйткені қысқа уақытта барлығын жайып айтып беру мүмкін емес. 20 ғасырдың басынан бастайық. Бұл жалпы Британияның отарындағы бір Үндістан деген мемлекет. Үндістанда басым бөлігі екі дінді ұстанды. Үндістанның көбі индуизм, ал осы аймақтары ислам дінін. 1920 жылдары Үндістан Британия отарлауын тоқтатамыз деп көтерілістер жасай бастайды. Ақыры 27 жылдан кейін 1947 жылы Британия әлсірегендіктен Үндістан тәуелсіздігін алатыны сөзсіз болды. Бірақ Үндістанның мұсылмандары мемлекетті индуизм дінінің азаматтары басқарғанын қаламады. Және олардың астында қалғысы келмеді. Сондықтан мұсылмандар өздеріне бөлек мемлекетті талап еткен. Осыдан азаматтық діни шиеленіс қызый бастайды. Ағылшындар біз бұл жерден мәселені шешпей кететін болсақ, діни азаматтық соғыс басталып кету мүмкін деп қорықты. Сондықтан елді екі мемлекетке бөліп кету идеясын құптап тәуелсіздіктерін беріп кетті. Осылайша 1947 жылдың 14 тамызында Үндістан мен Пәкістан деген екі тәуелсіз мемлекет қалыптасты. Ақыры Үндістан мен Пәкістан солтүстікте орналасқан Кашмир аймағын бөле алмай қояды. Осы Кашмир аймағы үшін екі мемлекет арасында талай қақтығыс болады. Соңғысы 2019 жылы болды. Пәкістан кезінде осылай екіге бөлінген мемлекет болған. Батыста басты Пәкістан және шығыста кіші бөлігі. Алайда шығыс жақта халықтың басым бөлігі бенгал ұлты тұрады. Және олар да ислам дінін ұстанғанымен 23 жылдан кейін бұл жер Пәкістаннан бөлінеміз деп сепаратизмдік қозғалыс бастайды.
Пәкістанның ордасы алыс болғандықтан бенгалдарға көп әсер ете алмаған. Ақыры бенгалдар дегендеріне жетіп, 1971 жылы Бангладеш деген тәуелсіз мемлекет құрады. 1990 жылдары Пәкістанда, Үндістанда жасырын түрде ядролық қару жасап алып, әлемге ядролық қарулары бар екенін жариялаған. Қазір Пәкістан даму үстінде. Пәкістан астанасы бұрын Карачи қаласы болып еді, қазір Исламабад. Халқы 220 миллион. Екі тілді қолданады, урду тілі мемлекеттік, ал ағылшын тілі ресми. Бұл жаққа глобализация енді келуде. Батыс мемлекеттердің, жалпы шетел мемлекеттердің компаниялары көп, әсіресе Қытай компаниялары. Пәкістан Қытайдың ықпалына өтіп бара жатыр. Бұл жақта қытайлықтарды құрметтейді, өйткені Қытай Пәкістанға ақша құюда. Пәкістанда да, Карачида да осылай қамысты сығып шырын жасайды. Татып көрейік. TikTok. Мені қазір меніме фотоға түсіп отыр, TikTokқа түсіп отыр. Шетелдің азаматы деп. Окей. Okay. Juice for me? Ah, yes. Wow. Shukran. Welcome. Shukran. Мына адам маған шырын сатып алып берді. Окей, шукран. Өте дәмді екен. Тәтті. Тап сондай дәмі ғой, басқа жерлердегідей еш айырмашылық жоқ. Және осылай трубкаға салып бер. Стаканнан ішпеймін, көп адам ішетін стаканнан. Және сап-салқын, ішіне мұз қосатын сияқты, сап-салқын. Міне ішінде мұздар бар екен, осының арқасында барлығы сап-салқын. Ақшыл киім киген жігіт, тұра тұр, кетпей тұра тұр, мені түсірші дейді. Мен осында жұмыс істеп жатқан киімді берші дейді. Қазір мен жұмыс істеймін, сығып атырам, сол мені де түсір дейді. Қоймады ғой. Жеке өзіме шырын жасап бергісі келген екен. Салқын емес, бірақ сонда да. Жылылай тым дәмді екен. Тіпті ауыз қуысым кішкене ауыр отырма тәтті дәмнен. Ал пәкістандықтар
қандай кітап оқиды екен көрейік, бір қызық бірдеңе бар ма? How much? Huh? Books? Oh, just interesting. Just see. Міне кітапты осылай жолдың бойында сатады екен. Мына жақта Мао Цзэдун туралы кітап бар. Мә саған мынау дейтін былай ғой. Міне Мао Цзэдун араб тілінде жазған кітап болғандықтан бұл кітап дейтін былай ашылады, керісінше да. Қызық екен, осындайды бірінші рет көріп отырмын. Міне ішінде барлығы араб тілінде Мао Цзэдун туралы кітап. Былай етсең, кітаптың арты. Where are you? Kazakhstan. Rajasthan? Yes. Do you know about Kazakhstan? No, No? I don't know. What's your name? My name is Hasib. Hasim. Hasib. Hasib. H-A-S-E-E-B. And how What old is are your you? name? Tamerlan. Tamerlan. Yes. How old are you? How old are you? What? Age. My name is my age. Age, yes. Me 25. Maybe 25. 25? Wow. Good. And you sell book? Yes. And how much your salary? How Pakistan rupee or how dollar you No. send? Pakistan salary. Pakistan, yes. And 1 month, how much money? 1 month regular. Every day. Every day. Okay. 500 only. 500 Pakistan rupees every day. Every day. Okay. You just seller or this your business? Yes. Seller. No business. Okay. You seller. Owner कोई और है. Окей. Бұл жақта асып баратқан бір қызық ештеңе жоқ екен. Мында мысалы мына жерде бір категорияның кітабы. Бұл жерде саяси кітап, ар жақта арабша кітаптар. Ар жақта сосын балаларға арналған кітаптар, әйелдерге арналған бизнес кітаптар осылай бөліп тастаған. Әр арбаға бөлек бір категорияны. Are you Pakistani? Yes. Wow. You look like European. Like, Yes. but I'm Pakistani. Wow. Can I picture you? Okay? Yes. It's very individual. Мында Карачидағы ауа райы дейтін кәдімгі монша сияқты ғой. Андай өте ылғалды. Бір үстіме су құйған сияқты шелектен. Душтың астында тұрған сияқтымын. Тері ағып отыр кәдімгі. और क्या वो जिसने आसमान और जमीन बनाए उन जैसे और नहीं बना सकता। और वही है बड़ा पैदा करने वाला, सब कुछ जानता है। Бұл жай ғана Карачиның бір көшелерінің бірі. Достар, мен қазір әлемге танымал
бір зоопаркқа келдім. Бұл дейтін ең көне зоопарк әлемдегі және Пәкістандағы екінші үлкен зоопарк. Мына жақта аквариум, кілең экзотикалық балықтар, бірақ ондай аса қызық емес сияқты. Бұл зоопаркта тропикалық жыртқыш аңдар да бар. Қазір бұйырса көрерміз. Ал мына жерде тасбақалар. Мына жердің иісі енді кәдімгі бір қораның иісі шығып тұр. Атауы тасбақа деген бекер емес екен. Екі мағына беріп тұрып, сол тасбақа деген аты, мысалы үстіндегі тасы бар, сосын жылжитын қолдары бар ғой, соларды тастай сияқты кәдімгі. Ана жерде балшық қатып қалған тас болып. Ал бұл жерде осындай фламинголар, аяқтарын қараңыздар, өте жіңішке. Вау! Надейтін кәдімгі арыстан. Кыс-кыс-кыс. Ей, барсик. Кыс-кыс-кыс-кыс. Бұл дейтін ақ арыстан. Оңтүстік Африкадан келген 15-18 жаста. Мәсіған ұсқыны кәдімгі шаршаған екен. Қызық емес екен, алыста жатыр, өзімен өзі жыбырламай. Ал бұл дейтін маймыл. Бұл дейтін бенгал жолбарысы. Өзінің бассейні бар өзінше. ₹40 वो कैमरा वाला नहीं है, बंद कर दो। Picture videos not allowed. No? Ой? Мына жерде осындай түлкі адам деген әлемге әйгілі Мумтаз деген, бірақ ішінде видео түсіруге болмайды. Қызық, ё-моё. Билет құны 40 рупия, бірақ видео түсіргізбейді, фото түсіргізбейді болмайды, тек көресің болды. Зоопарк онша емес екен. Осы жерде жүріп айқын сезіліп тұр, жалпы зоопарк шаршап қалған күйде екені. Жануарлар да шаршаған, еш қимылсыз жатады. Қолтырауындар жеріне барсам, бұл жерде еш қолтырауын жоқ, ал оларға арналған бассейн кеуіп қалған. Зоопарк ауласындағы су бұрқақтары да кеуіп қалған. Және ана әйгілі Мумтаз деген түлкі кісіні камераға түсіруге болмайды. Негізі бұл жай ғана әйел адам басын түлкінің денесіне жақындатып қойып жатқан. Бірақ бұл зоопаркта ең қолайлы сәт баға. Өте арзан, не бары 20-30 рупиядан билеттері. Болды, маған рұқсат берді видео түсіруге.
Yes, okay. Зоопарктың әкімшілігіне барып сөйлестім. Айтты, жарайды, рұқсат береміз деп, бірақ қайда саласын, кімсің, неге, соның барлығын айтып жазып бер деді. Соны айтып жазып бердім жаңа, әкімшілікте отырып, енді жарайды, бара ғой деді. Түсіруге рұқсат береміз деп, өздері алып келді мына жерге мотоциклмен. Қазір енді Мумтазды көреміз, сіздерге көрсетемін. Көрейік. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब कैसे हैं? What? आप कैसे हो? Do you speak English? How are you? Good. And you? Where are you came from? From Kazakhstan. Yeah, you came from Pakistan visiting? What? You are came from Pakistan visit? Yes. Yeah. My name is Mumtaz Begum. I came from Africa. Eat of the food, drink of the milk. You are give me 1 milk charges. I start from ratio, tail shell, foot shell, hand shell, body shell. You are give me 1 milk charges. Okay. कोई बात नहीं। How old are you? I am old 47 years. 7? 47 years. 47. Wow. Yeah. This note. Huh? This note. Not? 500. Wow. Yeah. Sorry, I need money. No. I'm catching for your show. What? I'm outing for 500. Oh, sorry. Yeah. I need money for hostel. She's not for milk. She's money not allowed for money. Sorry. 200 give me. Huh? 200. 200? Yeah. हिंदी कंजूस रहा है वो इंग्लिश के 200 दे रहा है Thanks you. Yeah. One picture. Look, yeah. Catch him. You look at this my tail. Look at this my tail. This? Yeah. Yes. This my foot. Okay. This my hand. Okay. And this my body. What is the folk said of the woman? My name is Mumtaz Begum. I came from Africa. You have any question? You don't like? Don't like? What did don't like? I'm liking. You don't be liking? I don't know. Okay. Okay. Thanks for you. Thanks you. Allah Hafiz. Bye bye. Bye See you. bye. Okay. Şükran. Болды. Міне түлкімен сөйлестім. Түлкі адам жай ғана қалай ақша табады да туристерден. Солай қалай ойлап тапты андайда. Жай ғана түлкі денесін өліп қалған бір түлкінің денесін салады да, ар жақта қораптың ішінен басын шығарады да, болды. Осылайша әлемге әйгілі болып кеткен. Барлық адамдар Карачиға келеді, осы түлкі үшін, немесе Карачиға келсе міндетті түрде осы түлкіге кіріп шығады. Туристік фишка бұл дейтін 1980 жылдардан бері бар. Осы адамдар ауысып отырады, бірақ осы фишка 1980 жылдары пайда болды. Осылайша бір адам, 33 жастағы ма адам осылай сондайды идеяны тауып, адам түлкі болып қандай етіп отыр. Енді осылай адамдар ауысай береді, әлі тұр осылай. Қалайша бай қарап тұрсан ауадан ақша тауып отыр ғой. Қазір мен сіздерге жалпы Карачидағы
жол жүру қауіпсіздігінің деңгейін көрсетемін. Мені. Қараңыздар, мынау ашық тұр. Секіріп құлап кетуге болады. Мына жерде осы қорғап қалатын темірлер кішкене болса да, төмен болса да бар, бірақ ары қарай қарасақ жоқ. Секіріп құлап қалу қаупі бар, өте қауіпті. Осы бір көпірде Карачидағы жол жүру қауіпсіздігі қандай деңгейде екенін көруге болады. Ал енді көлік туралы сөз қозғайық. Карачидің жол жүру ережесі мүлдем жоқ сияқты. Жолда бағдаршамдар кездеспейді. Әрбір көлік, мотоцикл болсын, тук-тук болсын, машина, автобус немесе жүк көлік болсын, барлығы міндетті түрде пипілдеп жүреді. Жол жүру бағыты сол жақта, көліктердің рөлдері оң жақта орналасқан. Қоғамдық көлік инфрақұрылымы өкінішке орай нашар. Үлкен шаһарда метро жоқ. Google Maps'та автобустардың маршруттары жоқ. Аялдамалар жоқ. Қолыңды көтере саласың, көрсе тоқтайды, көрмесе көрмеді. Автобустар өте ескі, таттанып шіруде. Бірақ Карачи жолдарындағы бір жарқын әрі ыңғайлы дүние бұл тук-тук. Бағалары өте арзан, қаланың бір шетінен екінші шетіне әрі кетсе 500 рупия алады, ал жалпы қала ішінде орта бағасы 200-300 рупия. Пәкістанның 1 рупиясы 3 теңге. Жолда неше түрлі көлік көруге болады, мысалы осындай, тіпті осындай да. Әрине біз үшін ең қызығы бұл жақтың жүкті көлік пен автобустары. Сәндеп бояп тастайды. Қазір осындай бір сәнді көліктердің бірімен жүріп көрейік. Мында автобусқа міну үшін осылай жүріп баратқанға секіріп кету керек. Өте ескі автобус осындай. Алдында әйел адамдар отырады, артта ер адамдар. Сосын мына баспалдақты көріп тұрсыздар ма? Сол баспалдақпен жоғарға мініп те отыруға болады. Автобус іші толып тұрғанда, адам сыймағанда, ал бұндай жағдайлар жиі болады. Адамдар мына жерден жоғарға мініп кетеді автобустың үстіне. Жүргізуші андай жерде отыр, алда тек қана әйел адамдар. Барлығы осындай өте ескі, бәрі түрлі түсті. Әрине ішінде жел үріп тұр. Жан жақтан, алдан, арттан, оң жағынан, сол жағынан. Мынау кондуктор. Ол дейтін бірсе алдыңғы есікте, бірсе артыңғы есікте жүгіреді. Мені қызыл насыбайын түкіріп тастады. Мынау 50 жастағы адам жүріп баратын автобустан жаңа секіріп кетті. Алло. Тістерін қараңыздар, қызыл. Lifton. 50 rupees. Yes. 20? 50. 50. Clinton Beaches. Take. Рупия тұрады, бұл 150 теңге шамамен. Кондукторлар жұмысы өте қауіпті.
өздеріне солай қауіп жасайды. Жүріп баратқан автобусқа секіреді, түседі, автобус тоқтамайды, тек қана әйел адам келгенде ғана тоқтайды. Сосын кондукторлар дейтін автобусқа былай соғады, былай кәдімгі соғады, тарсылдатады. Бұл соғып тарсылдатқаны жүргізушіге сигнал андай тоқтай тұр, ақырын жүре тұр дегендей, жүріп кетпе дегендей соғады. Әлі адамдар мініп жатыр дегенде мініп. Осылай сұрайды адамдардан қайда деп. Автобустың техникалық жағдайы осы. Мына жерде тіпті тесік бар, металл дейтін шіріп кеткен. Міне. Мен осындай визиткаларды дайындап қойдым. Адамдар сұраса, бере саламын. Мені тағы бердім. Kazakhstan. Kazakhstan. You understand Arabic? You understand Arabic? No, English. English, little more. And speak your Kazakhstan language. Kazakh, Russia, and a little bit English. What's your work, job? I'm a student. Student, not working. Not working right now. How old are you? I'm 20 years. 20 years, wow. 2002 years burning, yes? 2001. 2001, okay. I'm 25. Great. Nice to meet you. Nice. What's your name? Tamerlan. That. What about Islamabad, Peshawar is peaceful? Whole country is peaceful. All country. Pakistani people are very sincere, hospital, peaceful country, loving nation. And what about terrorism? What about? Terrorism. No terrorism. No, Pakistan is not a terrorist country. Yes, It's a peaceful of course. country, peaceful nation. Yes. People are very helpful, sincere, careful. I see it's very peaceful. Very peaceful country. Minimum salary $300, $200, $500, and work for government pay $1,000, $2,000 salary. Government job. What's your job? Online working is clothes, ladies, gents, pant, t-shirt, sale. Yes. Online. And what's your salary? 1 month? 1 month Pakistani 20,000, 50,000. 20,000. Okay. Yes. Менің жолым болғаны автобус адамға толы емес, жартылай тек толған, сондықтан кішкене
ыңғайлы болып тұр. Әйтпесе кеше автобуспен жүргенде адам толып тұрды ғой, әрең сыясын ішіне. Адамдар сыймағаннан жоғарыға мініп кетеді. कैसे लोग हो पूछ के बैठो ना कितना किराया है तो फ्री में ले दो मेरा को का पता नहीं है बैठ गया थोड़ी बहुत मदद करके जाओगे माधुर रात को गरीब आदमी बात और थोड़ा बहुत सदका कराया जाएगा कोई खाल न जाएगा थोड़ा बहुत Мінеке осылай автобусқа мүгедек адам мінетте, аяғын көрсетеді, маған медициналық көмек қажет деп, соған ақша жинайды да түсіп кетеді сосын. Болды, автобус кетіп қалды, ал мен деген жеріме жеттім. Енді кетік аралап көрейік. Бұл дейтін Клифтон Бич, Клифтон жағажайы. Әлемге танымал Клифтон Бич жағажайына кірер жері осындай. Мына жақта енді кішігірім базар болуда. ये हमारा पाकिस्तान का स्टाइल है सबर कर एक वीडियो बना रहा हूँ सही है Оны бір жігіт тоқтатып, маған шырын берді ішуге. Отыр, іш дейді. Қоймайды тоқтатып. Іш деп. Мандарин. Ана тұрған мандарин. Good. Оған қоса салқын шөлді басады. Ақшаны берсем алмайды. Салам алейкум. अमरूद Алмурт? Амрут? फल Білмеймін не екен, алмұрт сияқты. गुड पाकिस्तानी गुड Шукран. ओके Алмұрттары қызық екен. Біріншіден ащы, екіншіден осындай бір тастары бар. Мынау тістемейді, тісіңді сындырасын, мынаны тістеймін деп. Сондай бір ерекше мына жақтың сорты ма? मच्छी ताजा मच्छी Is chicken? Pakora. हाँ पकोड़ा ओके मच्छी खाओ Fish. बारा मसाला जायका ताजा खाओ मच्छी खाओ ताजा मच्छी खाओ पकोड़े खाओ बारा मसाला जायका लो ताजा मच्छी फिश खाओ ओए ये कहाँ से आ गया है ओली हजार मस्त कलंदर है ताजा मच्छी है बारा मसाला जायका ताजा Мына жерде енді құмды жер басталады. Базар бірақ бітпейді. Жан жақта сауда жүруде, кім не ұсынбайды тек. Міне фото ұсынып жатыр. Тағы әртүрлі міне тағамдар, ет, нан, ішімдіктер, сусындар. Адам өте көп. Базар өте қызық екен. Құмның үстінде орналасқан. Жан жақта қарапайым осындай ағаштармен бір тентті іліп қояды, болды. Сол уже бір сататын орын болып табылады.
жай ғана бір мата мен ағаштардан құрылған бәрі. Міне осындай ағаштан жасалған ескі арба да бар. Ал міне Клифтон Бич деген жағажай. Адам өте көп. Қазір күн батқанда. Енді одан да адам көп болып кетеді. Күн батып жатқанда. Мына жер батпақ екен. Барлығы жалаң аяқ жүр. Ал мен кроссовкамен. Бірақ балшық жинамайтын құм екен. Мына жер мықты екен. Мұхит жақтан салқын жел бер қарай үріп тұр, кәдімгі рахаттанып қаласың. Қаланың ішінде жүріп. Өткені мұнда Карачида, Пакистанның оңтүстігі өте ылғалды. Терлей бересің, үнемі терлей бересің, киімің үстіңе жабысып қалады. Өте ылғалды, ыстық ауа рай Карачида. Сондықтан кішкене ыңғайсыз сол жағынан. Shukran. Hey, what's your name? Desalara. And he's Sonia. Huh? Sonia. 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 You be Sonia. Wow. And the eggs. Hush. And the chai white bottle. Cold drink. Huh? Cold drink. No. Shukran. I'm full. Full. Yes. Бар болғаны осы жерге дейін жүре аламын, өйткені ары қарай су басталады. Аяқ киімімді бүлдіріп аламын. Бірақ мына жерден де қарауға болады не болып жатқаны. Жай ғана адамдар толған түйе, судың ортасында отырған адамдар. Бұл балықтар аулауда. Ал чайкалар чайкалар етіп жүр. Кел. Мен балықты алып алдым. Жоғарға лақтырам. Yes. Oh, fuck. Okay. Yes. Okay. No. Okay. Oh, good. Good. Okay. Hi. Yes. Oh. Yeah. Good. 1, 2, 3. No. Good morning. Yes. Ғаламторда Карачиның қызық жерлерін қарағанда бір көпір бар. Сол көпірге бара жатырмын. Тук-тук таксимен. Қазір көрерсіздер бұл жерде не қызық бар екенін.
осы жер интернетте жазылғандай бұл жерде құстарға тамақ беруге болады. Бұл жыртқыш құстар дейді. Көрейік. Мына жерде осылай тамақтарды сатады. Тіпті еттер де бар мына жерде. Бұлай қарап тұрсаң, жыртқыш құстарға ұқсамайтын сияқты. Жай ғана құстар. How much? 50 rupees 3 plate. 50 rupee. Yes. Okay. One plate. One plate 20 rupees. 20 rupees. 20 rupee? One plate. Okay. Take? Take up. Take up. Okay. Whoa. Мынау май екен, жып-жұмсақ май. Тарелканы қолымда ұстап келе жатсам, қолымнан қағып алып кеткен екен. 4 дана болып, 3-уін алып кеткен бір құс. Мінекей мына жерде 3 тарелке сатып алдым. 50 рупия тұрады 3-уі. Ал лақтырып көрейік. Мынау дейтін жып-жұмсақ май. Қолымнан қағып алып кетті. Е-мой, қауіпті екен. Қолымды жаралап жіберсейші. Мені осылай аласында. Beautiful track. Beautiful track. Yes. Пәкістан деген осы, мұндағы жүкті көліктердің барлығы осындай. Ескі болғанымен әдемі етіп суреттеп тастайды. Артындағы осындай прицепті де әдемілеп суреттеп тастайды. Осы резинке бар ғой. Мынаның резинкесі, оны да суреттеген. Дөңгелектің өзін де бояп тастаған.
ішін қараңыздар, қызғылт түсті. Мынау дейтін осындай жұмсақ былғары. Оң жақты рөлі әрине. Рөлдің өзі де осылай етіп қапталған, қызғылт былғарымен, ішінде гүлдер. Міне тағы гүл. Барлығы гүл. Тіпті мына жерде осындай моншақтарды да іліп тастайды. Жоғарыда осы қызғылт. Мына жерде осындай дождиктер. Қараңыздар қалай. Барлығын әдемілеп, қызғылт түске қаптап тастады былғарымен. Мына пойликтердің өздері қызыл түсті. Өте әдемі екен. Мен тағы да тук-тукқа отырдым. Бұл тук-тук такси Карачи қаласында. Тук-тук таксимен жүрген ыңғайлы екен. Бағасы қымбат емес, тіпті арзан. Мен жаңағы көпірден, бұл қаланың бір шеті, қаланың ортасына деген ұзақ уақыт жүру керек, шамамен 1 сағат. Карачи қаласы өте үлкен мегаполис. Небары 500 рупия. Өте арзан. 1000 теңге шамамен. Пәкістанның Карачи қаласының тұрғындары туралы қандай ой қалыптасты? Жалпы жақсы ой қалыптасты, адамдары өте мейірімді, досшыл, шетел азаматтарына қызығып қарайды. Бір жағынан ер адамдары біздің көзімізге қорқынышты болып көрінеді, алайда адаммен әңгімелескен соң жүрегі жұмсақ екенін сезесің. Әйел адамдары көшеде аз, басым бөлігі жабық киінеді. Бірақ кейде батыс стильді фэшн киінген әйелдерді де байқауға болады. Кейбір пәкістандықтар өте ерекше көзді, жасыл ма, сондай бір ерекше түсті, немесе көздері жақын және терең орналасқандықтан ерекше әдемі болып көрінеді. Өкінішке орай Карачи тұрғындарының ағылшындары шамалы, менің ағылшыным да оңдып тұрған жоқ, сондықтан біреумен толық әңгімелесу қиын. Көшеде қайыр сұрап жүретіндер аса көп, кейбіреулері тіпті артыңнан қалмай жүреді. Осылайша Пәкістанда кедейшілік деңгейі жоғары екенін байқауға болады. Мына жерде кәдімгі үлкен саябақ, жап-жасыл, адамдары демалуда. Мен сенімдімін, қазір 1-2 сағатта мына жерде адам өте көп болып кететініне. Сондай жер ұйық Карачиның. Мына жер сондай тыныш екен, тіпті құстардың шырылдағаны естіледі. Мысалы, қараңыздар, жан жаққа қарағанда, мына жақтың барлығы тұрғын массивтер. Сосын ана үстіде барлығы тұрғын массивтер. Адамдар тұратын, бұл жақта өмір қайнап жатқан бір шағын аудандар. Соның ішінде машина өте көп. Адамдарда жан жаққа шабыс тіршілік болуда, өте шулы жер. Ал мына жер сол массивтердің арасында жасыл саябақ орналасқан, өте тыныш. Мына құстар жүр, адамдар ұйықтап жатыр, біреулері дізеде отырып бірдеңе оқуда. Міне өте тыныш жер екен мына жер. Пәкістанда қолданылатын 2 тіл бар: урду және ағылшын тілі. Урду мемлекеттік тіл, ағылшын ресми тіл. Тап біздікінде жағдай, қазақ тілі мемлекеттік, орысша ресми дегендей. Және осындай ұғым бар, мысалы Үндістанның хинди тілі және Пәкістанның урду тілі екеуі бір тіл деп. Сондай ұғым бар, бір-бірін түсінеді дегендей. Бірақ негізі бұл бір тіл емес, 2 ұқсас тіл. Мысалы қазақ пен қырғыз тіл сияқты. Бірақ урду тілі бұл кішкене андай
мұсылмандарға ыңғайландырылған болып келеді. Кішкене араб тілі енген, сондай араб тілі кірісіп кеткен кішкене сондай тіл болып қалыптасып қалған. Пәкістандық хинди тілінде әрең сөйлейді, мүмкін немесе сөйлей алмайды, бірақ хинди тілі толығымен түсінеді. Мысалы, мен қырғызша сөйлей алмаймын, бірақ қырғызша түсінем. Тап солай қырғыздар да таза қазақша сөйлей алмайды, бірақ қазақша толығымен түсінеді. Тап солай мына урду мен хинди тілінің жағдайы. Екеуі бірақ екі түрлі тіл. Karachi is the biggest city in Pakistan, so it is number 6 city, biggest city in the world. So that's fantastic traveling, and Lahore as well, and Karachi as well. And Pakistan have 5 cities, so you know Khyber Pakhtunkhwa and Balochistan all as well. And traveling is going on already, and every day, every week, every month. So Pakistan is a famous country, alhamdulillah. 25,000 to till to 30,000 in Pakistan. Salary is per month for every man, every jobber gets some money. Сіздер ойланып көрдіңіздер ме, неге мемлекеттің аты Пәкістан? Мысалы, Үндістанда мұсылмандар тұрғанда, олар индуизмді ұстанатындарды лас халық деп есептеді, өте лас өмір сүреді. Сондықтан олар өздерін таза деп санады. Яғни пәк деген сөз, таза деген сөзді білдіреді, тазалық деген. Осылайша олар азатты қалғанда, тәуелсіздік алғанда мемлекеттің атын тазалар жері деп қойған. Таза жер дегендей, мысалы, пәк деген бұл тазалық, стан жер, мысалы, қазақ стан, өзбек стан, қырғыз стан. Осылайша пәк стан, мысалы, тазалардың жері деген. Міне осындай бір қызық факт. Осымен болды достар, Пәкістандағы бірінші видео аяқталуда. Келесі видеода не болатын көрсетіп жіберейін. Just I give you my number, you can send me. Thank you. Okay. Pakistan Zindabad, Zindabad, Pakistan. Болды, келесі видеода не болатынын жіберіп алмас үшін не істеу керек? Дұрыс арнама тіркеліп, жазылып, подписация ету керек. Сонда телефондарыңызға Темірланның арнасында жаңа видео шықты деген хабарлама келетін болады. Ендеше болды, келесі видеода көріскенше. Айтпақшы, Каспий қолдау туралы ұмытпадыңыздар деп үміттенемін.